Саламатсыздар, құрметті тыңдаушылар. Біз қазір Алтын Орда. Алтын Орда бұл қазақтардың ең кіндік қаны төгілген жер. Біз әкімшілікке үлкен рахмет айтамыз. Бозарықтың атын Алтын Ордаға өзгертті. Осы жерде біздің клиникамыздың аты клиника Абдувалиев. Біз ескі түркі халықтарының методтарын қолданып, адамдарға ем көрсетеміз. Енді ескі түркі халықтарының медицинасы дегенде нені түсінеміз біз? Бұл Авиценна. Авиценнаның бірінші том кітабы. Авиценна 1000 жылдар алдын Бұхарада туылған. 18 ғасырға шейін бүтін Европада бұны Авиценнаның атыменен, бұл осыны Авиценнаның кітабын қолданып адамдарды емдеп келген. Енді бұның қандай қағидалары бар? Бұның қағидалары 4 қағидасы бар. Бірінші қағидасы Аллаға сену, екінші қағидасы мижаз теориясы, үшінші қағидасы салауатты тұрмыс салты, төртінші қағидасы духовный состояние организма. Осы 4 қағидаға основан его медицина. Сол қағидалардың енді мижаз деген теориясына біз тоқтаймыз бүгін. Біз айттық жайлап адамдар, бізде қазір адамдар ешкім мижазға қарап тамақтану деген не жоқ, понятие жоқ. Бізде қалай? Тамақты что вкусно, что сладко ұрып жатыр ғой енді барлығы. Что попало, что по карману. Әзір что по карману емес, Қазақстанда қазір адамдар тоқтықтан ауырып жатыр, тоқтықтан. Тойға барсаңыз, дастарханды көрсеңіз, ана дастарханның үстіне бешбармақтағы еттерді көрсеңіз, енді ужас қой бірasta. Сол тамақтың арқасынан, яғни мижазды дұрыс ұстамағандықтан адамдар қазір көп ауырып жатыр да. Жировой гепатоздың кеп шығуы сол, қанның қойыласының бірінші себебі сол, давлениенің себебі сол, содан қирап жатыр адам барлығы. Соның үшін біз қазір овощи, фрукты, солардың мижазына тоқтап өтеміз. Енді овощи, фруктылардың бәрі тоже ыстық суыққа бөлінеді. Енді алатын болсақ, жүзім. Жүзімнің мижазы өте ыстық. Неге? Ыстық. Жүзім жеген адам кімнің давлениесі болса, жүзім жесе давлениені көтереді. Ташкентте жүргенде көргенмін, шілденің күнде күн ыстық болған кезде жүзім өте шырын болып кеткен бір көкеміз бар еді, жүзімге тойбағанда инфаркт болып реанимацияға түскен. Бір шақ қара жүзімнен. Жүзімнің сонша ыстығы көп, калориясы көп та. Екінші ыстығы көп овощтардың ішінде. Шырын. Не шырын бізде? Анар. Анар екіге бөлінер екен. Анардың шырыны бар, кислиі бар. Енді кислиінің сырты қызыл болады, шырынның сырты сары болады. Егер анардың шырынын жесеңіз, ол да қанды қойлаттырады, давлениені көтереді, ол да ыстық. Потом өрік. Өрік орта мижазға кіреді ол. Енді алма. Алманың шырыны тоже ыстық. Алманың кислиі болатын болса, ол суыққа кіреді. Енді жүзімнің кислиі болатын болса, енді піспегені бар ғой, піспегені өте қатты қанды сұйытырар екен. Сахарды қатты түсірер екен. Если дейміз, піспеген жүзім дейтін болсаңыз, адамның сахары сыра түсер екен да. Енді шабдалы. Шабдалының мижазы орта болар екен да. Орташа болар екен. Енді қауын, асқабақ. Асқабақтың мижазы тоже суық болар екен. Асқабақ соның үшін очень полезно для печени, бауырға, қанға. Енді бірақ ашқазанның, асқабақтың дайындауына қарап тоже өзгерер екен. Енді бір әнеуген біреу кепті, асқабақты жеп давлениені көтеріп кетті. Сөйтсем, қайт жедіңіз дедім ғой. Сөйтсем, асқабақты ана мантабаркаға қойып жеген ғой. Мантабаркаға қойғаннан кейін асқабақ шырын болады да. Ол ыстыққа айналып кетіп қалады. Соның үшін асқабақтың өзі суық, асқабақты суға пісіріп жесеңіз, оның өте пайдасы көп. Асқабақтың соғын ішсеңіз, тоже өте пайдасы көп. Бұл қанды сұйытырады бұның барлығы. Енді қауын. Қауынның мижазы өте ыстық. Соның үшін кімнің ішінде ыстығы көп болса, ол қауын жесе давлениені көтеріп жібереді. Енді кімнің ішінде ыстығы көп болса, тілі ойылады, тілі. Соның үшін кімнің ішінде ыстығы болса, қауын жей алмайды. Қауын жесе, сыра тілі ойылып кетіп қалады да. Ол айтады, маған аллергия болып жатыр. Аллергия болып жатқан жоқ. Осы ішіндегі ыстық қана туыр келмей жатыр да. Соның үшін оның тілі ойылып жатқан болады. Және неге айтамыз енді? Болгарский, капуста, сәбіз, өткенде айттық, олардың бәрі суыққа кіреді. Енді маш, ловия, ноқаттар. Олар ыстыққа кіреді. Маштың күші жылқының етімен бара-бар екен ғой. Ноқат тоже очень ыстыққа кіреді. Ноқаттың күші де өте күшті. Соның үшін ноқат сорпаны ішетін болсаңыз, ол потенцияны көтереді, адамның калориясын көтереді. Енді суыққа кіретінде не? Гречка, перловка, овсянка. Осылар жесеңіз, сахарыңыз түсіреді, адамның қанын сұйытырады, денедегі суықты көбейтеді. Қанды сұйытырады. Үстіп барлық нәрсе ыстық суыққа бөлінеді деген. Соның үшін сіздер жеп аққанда не жеп асыз қарау керек.
Бірінші өзіңіздің мижазыңызды біліп алу керек. Біз өткен передачада адамдардың мижазын ажыратып бердік. Төртке бөлінеді дедік. Холерик, сангвиник, флегматик, меланхолик деп 4 мижаз. Соның үшін әркім өзінің мижазына қарап, если холерик болатын болса, оның мижазы ыстық болатын болса, жүзімді көп жейтін болса, обязательно давлениесі көтеріледі, қаны қоюласады, ыстық асып кетіп қалады оның. Так, соның үшін әрбір не жеп жатқан тамақтарыңызға, жаңағы овощи, фрукты жеп жатқандарыңызды қараңыздар. Бұның мижазы не екен бұның? Ыстық па, суық па? Өзіңіздің мижазыңызды білуіңіз керек. Соған қарау керек. Менің мижазым ыстық па, суық па? Соған қарап, ананы жеу керек. И жаңағыларды дайындау методтарына hem қарау керек екен. Так, соның үшін барлық жеп жатқан тамақтарыңыз это лекарство қарау керек бұған. Так, мижаз деген теория осы туралы айтады. Соның үшін анаған қарап тұрып жесеңіздер, даже әрбір жеп жатқан рас тамақты жеп сіз ауырдыңыз ба, тамақ жеп түзелсеңіз болады. Соның үшін сіз жеп жатқан тамағыңызбен түзелуге әрекет жасаңыз. Егер строго диетамен ұстайтын болсаңыздар, любой ауру диетамен түзеледі. Бірінші очередь. Одан кейін лекарствоға өту керек. Соның үшін біздің емесіміз айтады, бірінші ауырған болсаң, диетаң турла дейді. Екінші образ жизньнің жүріс-тұрысыңа қара дейді. Одан қалса, одан кейін лекарствоға көш дейді. Это очень правильная философия. Профилактическая медицина. Соның үшін дәріні көп іше бермеңіздер. Бізге келсеңіздер, біз малхаманнан полный іштеріңізді тазалаймыз. Мижазыңызды анықтаймыз. Не жеу керек, не жемеу керек, бәрін ажыратып береміз. Тамырды көріп диагноз қоямыз. Так? И сіздерді лекарство ішпейтін қылуға әрекет жасаймыз. Потому что қазір әрқандай ішіп жатқан лекарствоңыз это уже химикат. Любой лекарствоның астында побочный действиясын жазып қойған. Зиянды жағы бар да. Енді любой жеп жатқан овощи, фрукты жаңағы тоже зиян. Адам шекараға қарамаса, мөлшерге қарамаса, так, адам өзіне тура келетініне қарамаса, тоже зиян. Соның үшін табиғатта бәр нәрсенің не дейді? Мөлшері бар екен, өлшемі бар екен. Сол өлшеміне қарап жеу керек екен. Даже әселдің өзі, егер шекараға қарамасаңыз, захарға айланып кетуі мүмкін екен. Соның үшін 1 қасық, 2 қасық, 3 қасық деген нәрсе бар. 1 қасық әсел жесеңіз, бұл сізге тамақ болады. 2 қасық жесеңіз лекарство болады. 3 қасық жесеңіз сізге захар болады. Әселден адам захарлану мүмкін. Мен Ташкентте жүргенде көргенмін, 2 братишкамыз, сестренкамыз бар еді. Екеуі ойнап отырып 1 литр әсел жеп қойған ғой. Кім көп жейді деп. Сонан кейін температура 43. 1 ай жатқан ғой, ішінен қан кетіп. 1 ай жатқан бәнсіде ішінен қан кетіп. Міне әселден захарланған. Соның үшін әрбір жеп жатқан тамақ это лекарство қараңыздар. Кім денсаулығына қарайтын болса, тамақтың мижазын білу керек, өзіне сол кімге қандай керек екеніне қарап жеу керек. Так, ауырмаңыздар, сыздамаңыздар. Біздің ата-бабаларымыздың опыттарына қараңыздар. Барлықтарыңызға денсаулық тілейміз.